Армысыздар, құрметті көрермен, эфирде Шарайна жаңалықтары. Студияда мен Темірлан Рысбек. Шығыс оң жақ 10-11 саяжай массивтеріне жаңа трансформаторлық қосалқы станция орнатылды. Кеше қала әкімі Нұрбол Нұрсағатов Абай облысы электр желісі станциясының басшысымен бірге көшпелі кеңес өткізді. Толырақ алдағы сюжетте. Қала әкімі Нұрбол Нұрсағатов Абай облысы электр желісі станциясының басшысы Бауыржан Смағұловпен бірге шығыс оң жақ нөмірі 10-11 саяжай массивіне барып, жаңадан орнатылған трансформаторлық қосалқы станцияның жұмысы туралы көшпелі кеңес өткізді. Жалпы 2023 жылы электрмен жабдықтау көлемін ұлғайту мақсатында екі жаңа трансформаторлық қосалқы станция орнатылды. Өз кезегінде бұл жүктеме көлемін азайтуға мүмкіндік беретінін атап өткен жөн. Міне бізде 10 күнде міне осы саяжай аумақтарында шығыс кентінің сол жағалыбы дейді 4-ші, 5-ші саяжай және 18-ші линия қиылыстарынан бастап жарықтандыру жұмыстары жүргізілді. Бұл саяжай аумақтар болғандықтан осы уақытқа дейін міне 20 жылдай қараусыз қалған жерлер болғандықтан қазір міне іске қосылғаннан халықтың тарапынан өте қала әкіміне деген алғыстарын білдіруде, жеткізуде. Бұл бізде қала әкімінің қабылдауында осында үлкен бізде активист өздеріміздің тұрғындарымыз бар және біздің хат жолдауымызбен сол бір айдың ішінде істелді, иә, шамамен. Көшпелі кеңес барысында қала әкіміне бірқатар тұрғындар саяжайдағы электрмен жабдықтаудың өте жақсы жұмыс істеп тұрғандығын айтып, өз пікірлерімен бөлісті. Жалпы тұрғындардың сөзінше бұл көптен күткен жағымды хабар болған. Шығыс кентіне көп жылдар бойы көңіл бөлінбегенін алға тартқан тұрғындар әлі де бұдан да көп жақсылық жасалатынына сенімдіміз деп отыр. Қазір көшенің барлығы жарық, жолдың бәрі жасалынған, енді ауыз су ғана мәселесі, басқаның барлығы жағдай жасалынды. Ендігі осы екі жұма мынау ит аулау жөнінде екі бригада келіп, екі күн жұмыс жасап иттерді дауладық. Бұның барлығы осы өзіміздің ұрпағымыздың болашағы үшін, сол ұрпағымыздың қауіпсіздігі үшін жасалып жатқан дүние. Сондықтан қала әкімі Нұрбол Нұрсағатов Төлегенұлына осы шығыс кенті болып бірнеше жылдан бері орналасқаныменен еш уақытта жарық жол болмаған. Мінекей Нұрбол Төлегенұлы қала әкімі болып, біз облыс болғалы бір жылдың ішінде шығыс кентінде осындай қаламен тең жағдайда өмір сүріп жатыр. Ендігі міндетіміз дача саяжай атанбай, қалалық статус алсақ сол ғана арманымыз. Басқасы бәрі жақсы. Бұдан бұрын қала әкімі осы саяжай алабының тұрғындарымен түрлі мәселелерді шешу бойынша бірнеше рет кездесулер өткізген болатын. Онда тұрғындар электрмен жабдықтаудың өте әлсіз екендігін, жарықтың жиі сөніп қалатындығына шағымданған болатын. Осы олқылықтарды жою мақсатында Семей қаласының әкімдігі арнайы қаражат бөліп, кабельдерді ішінара ауыстыру, трансформаторлық майларды, 630 амперлік автоматтарды, фидерлерді ауыстыру, сондай ақ фазалардың қисаюына жол бермеу үшін жүктемелерді қайта бөлу бойынша жұмыстар жүргізілді. Ерзат Қасембай, Әлібек Қауысбеков, Арлан Исаков, арнайы ТВК алтарнасы. Семей қаласының әкімі Нұрбол Нұрсағатов Қарағайлы шағын ауданынан халықтың әлеуметтік осал топтарына жататын көп балалы және жетім балаларға мүмкіндігі шектеулі азаматтары бар 31 отбасыға көп қабатты тұрғын үй пәтерінің кілтін табыс етті. Оған әріптесім де куә болып қайтты. Семей қаласындағы Қарағайлы шағын ауданынан халықтың әлеуметтік осал топтарына жататын көп балалы және жетім балаларға мүмкіндігі шектеулі азаматтары бар 31 отбасыға көп қабатты тұрғын үй пәтерінің кілті табыс етілді. Семей қаласының әкімі Нұрбол Нұрсағатов жаңа пәтер иелерін қоныс тойларымен құттықтап, құрылыс қарқыны өсетіні туралы атап өтті. Бізде 12 мыңнан астам азаматтар бізде пәтер кезегінде тұр. Осы жыл ғана біз 211 пәтер бердік. Бүгін өзінде міне 34 пәтерді біз кілтін беріп жатырмыз. Оның ішінде бізде дети-сироты дейді және де социально уязвимый слойлар населения сол категориямен осы жылы бердік. 31 кілтті беріп жатырмыз. Оның ішінде 2 бөлмелік, 3 бөлмелік пәтерлер бар. Енді өздеріңіз үйдің сапасын бәрін көріп жатырсыздар, өте жақсы. Ары қарай да осы жұмыс жалғастыратын болады. Келесі жылда бұл жұмысты біз қарқынын осыдан көбейтетін боламыз. Жаңа жыл қарсаңында жаңа пәтердің кілтін алған отбасылардың қуанышында шек жоқ. 31 отбасының ішінде 10-15 жыл кезекте тұрған азаматтар да бар. Столько лет ждали.
Үмітімізді өзбе қаншамашыл досып, мені ақырып, пәтердің кілтін алдық. Жан қуанады, сөз жоқ. Көп рахмет. Күтпеген жерден болды, өте жылы біз қанша күттік. Қанша эмоцияны сөзбен жеткізу мүмкін емес. Толық емес отбасы ретінде 15 жыл бұрын құжаттарымды өткіздім. Бізге дүйсенбі күні құжаттары қайтадан өткізесіз деп хабарласты. Бірақ мен тіпті бізге пәтер кілттері беріледі деп ойламадым. Еще раз документы. Семей қаласының жағалау бөлігінде бекітілген бас жоспарға сәйкес Қарағайлы тұрғын ауданын егжей-тегжейлі жоспарлау жобасы әзірленді. Шағын ауданда Назарбаев саяткерлік мектебі, 320 орындық бала бақша, 5600 орындық арена мәдени спорттық кешен орналасқан. Ботагөз Мұратқызы, Ерзат Қасембай, Ерлан Исаков, ТВК алды, телеарнасы. Биыл Семей қаласының әкімдігі демеушілерді тарта отырып, бірнесе іс-шараларды ұйымдастырды. Солардың бірі қала әкімдігінің ұйымдастыруымен әлеуметтік осал отбасылардың балаларына жаңа жылдық сыйлықтарды жеткізу бойынша эстафета өткізді. Шараның басты мақсаты балаларға көтеріңкі көңіл-күй сыйлау, толырақ тілші бейне материалында. Мерекелік эстафетаның салтанатты ашылуы орталық алаңда өтті. Онда 20 аяз ата мен ақшақар. Қаланың жас тұрғындарына келе жатқан жаңа жылымен құттықтау үшін түрлі мекенжайларға барды. Жалпы саны 3500-ден астам. Бала аяз ата мен ақшақардан тәтті сыйлықтар алды. Сонымен қатар балаларға театрландырған қойылымдар қойып, ерекше қуаныш сыйлады. Мына қазіргі таңда бүгінгі міне мынау бүгінгі іс-шарамыз бұл, яғни қаламыздағы атаулы әлеуметтік көмек алып олып отырған отбасылардың балаларына осы қала әкімдігінің атынан енді бұл қаланың бір жанашыр спонсорларының арқасында осылай біз балаларға деген бір осы 2 жас пен 11 жас аралығындағы қалада 3,5 мыңдай осындай атаулы әлеуметтік көмек алатын отбасының балалары бар. Сол 3,5 мың балаға міне біз жаңа жылдық бір кішігірім болса да балаға бір қуаныш сыйлайық деп отырмыз. Енді әр үйге бұндай іс-шара бұл өздеріңіз білесіз жылда біз ұйымдастырып отырмыз және алда да ұйымдастырамыз. Ең басты мақсат осы балалардың көңілін аулау, сол балаларға деген бір жаңа жылдық көңіл күй сыйлау деп есептейміз. Және бұл қаладағы жанашыр спонсорларға да біз бәріне алғысымызды айтамыз. Енді қазіргі таңда міне ақшақарлар мен аяз атамыз бастамасымен әр үйге жеткізіп береміз осы сыйлықтарды. Бұл қайырымдылық акциясы Семей қаласы әкімдігінің бастамасы бойынша арнайы әлеуметтік көмек алушылар болып табылатын көп балалы аз қамтылған сондай-ақ мүгедек балаларды тәрбиелеп отырған отбасылардың 2 және 11 жас аралығындағы балаларға таратылды. Айта кетейік, бұл шара Семей қаласы әкімдігінің бастамасымен былтырда ұйымдастырылған болатын. Еркін Асетқожа, Ерзат Қасембай, Арлан Исаков, ТВК 6, телеарнасы. Семей қаласының шеткері аудандарында жаңа жыл мерекесі аталып өтуде. Жаңа жыл мерекесін мерекелеу тек қаланың орталығында ғана емес, қала әкімінің шеткері аумақтарына жауапты бас инспектор өздеріне бөлінген аумақтарда түрлі мерекелік концерттер мен театрландырылған қойылымдар қойылды. Атап айтқанда Степной, Бобровка, Жоламан, Юность, Ұшақтар, Холодный ключ, 8-ші километр, Восточный, Водный, Мирный, теміржолшылар кенттерінің кішкентай тұрғындар үшін мектеп ішінде концерттік бағдарламалар өткізілді. Бүгінге берілген жаңалықтар легі осымен тәмәм, келесі кездескенше аман, сау болыңыздар. Еліміз аман, жұртымыз тыныш болсын.